Айтпақшы, мына нәшрият деген сөз туралы көптен бері ойланып жүрем. Баспасөз десек қайтеді? Баспасөз? Иә. Yeah. Тамаша ғой. Өткенде бір ойлаған, осындай бір татаршылардан қашан арылар екенбіз деп. Сізге айтайын дедім де, ойыңызды бөлмейін деп кейін сол күйі ұмытып кетіппін енді. Ойымыз бір маңнан шыққан екен онда. Мекі жай ой ғой. Сіз болсаңыз азаны шақырып, атын қойып келіпсіз. Бір әріп бір сөз болса да, өзімізге икемделе берсе, жан дүниені қозғап, тіл қуаты арта берер еді. Иә. Сондықтан қазірден бастап өзгерте берейік. Баспасөз қазақ тіліне Ахмет Байтұрсынұлы қосқан сөз. Газет халықтың көзі, құлағы, һәм тілі дегенді де айтқан сол кісі. Сәлем достар, бүгін қазақ баспасөзінің тарихы, қалыптасу кезеңі мен бүгінгі мүмкіндігі туралы айтамыз. Бұл таңдаулы тарих жобасы ел тарихындағы елеулі оқиғалар, бетбұрыс кезеңдер мен тұлғалар, қоғамды өзгерткен жаңалықтар. Оларсыз бүгінгі өмірді елестету де, түсіну де қиын. Қазақ баспасөз тарихының бастауында Түркістан уәлаяты мен Дала уәлаяты газеттерінен бастау алады. Түркістан уәлаяты газеті Ташкентте 1870-1882 жылдар аралығында шықса, Дала уәлаяты омбыда 1888-1902 жылдары жарық көрді. Бұл екі басылымда патша үкіметінің жергілікті басқару органдары арқылы шығып тұрды. Сол себепті де оларда көбінесе үкімет қаулылары жергілікті ұлт тілдеріне аударылып жарияланып тұрды. 1907 жылы наурызда Петербург қаласында «Серке» атты газет басылды. Оған басшылық еткендер Ғабдырашид Ибрахимов пен Шаймерден Қосшығұлов еді. Алайда басылым бірнеше саны шығып, цензураның кесірінен жабылып қалды. 1911 жылы 10 қаңтарда Тройск қаласында қазақтың тұңғыш журналы Айқаптың алғашқы саны шықты. Атау туралы журналдың басқарушы һәм бастырушысы Мұхамеджан Сералин бас мақаласында «Журналымызға Айқап деп есім бердік. Бұл сөзге түсінген де болар, түсінбеген де табылар. Біздің қазақтың Айқап демейтұғын қай ісі бар, халықтың қай дәреже алға кеткендігі халық арасында таралған газет, журнал һәм кітаптарынан білінет» деген пікір білдіреді. Журналдың жалпы 88 нөмірі жарық көрді. 1914 жылы басталған бірінші жаһан соғысы қазақ қоғамына да әсерін тигізбей қоймады. Баспахана бағасының да көтерілуі һәм жазылушылар саны азайған себепті журнал 1915 жылдың 28 тамызында нөмірі 14 санынан бастап тоқтатылды, дейді қазақ баспасөзін зерттеуші тарихшы Абай Мырзағали. 1911 жылы 16 наурызда «Қазақстан» газеті жарық көрді. Басылымның алғашқы екі саны хан ордасынан шығып, қалған сандары Орал қаласынан басылады. Бұл газет те қаржылық қиындықтарға байланысты жабылды. 1913 жылы алаш жұрт үшін көптен күткен алғадай ақпар мәлім болды. Сол жылдың 5 қаңтарында Орынбор губернаторы Николай Сухамлиновтың апталық газет шығаруға рұқсат беру туралы қаулысы шығады. Онда былай деп жазылған еді. Бас басқарманың 1905 жылдың 9 желтоқсанындағы нөмірі 14-508 үкім хатты қаулысына сәйкес Торғай уезі түсіп болысы 5 ауыл қазағы Ахмет Байтұрсыновтың толық жауапкершілігімен және редакторлығымен Орынборда апталық қазақ газетін қырғыз, яғни қазақ тілінде шығаруға рұқсат берілгенін хабардар етемін. Губернатор Сухамлинов. Осылайша 1913 жылы ескіше жыл санауы бойынша ақпанның 2 күні қазіргі күнтізбеде 15 ақпанда Орынбор қаласында қазақ газетінің алғашқы саны жарық көрді. Басылымның бірінші нөмірінде жарияланған мақаласында бас редактор Ахмет Байтұрсынұлы аталы жұртымыздың ауданды ұлтымыздың әруақты аты деп газетіміздің есімін қазақ қойдық деп жазды.
Ал енді мынау маңдайдағы киіз үй. Қазақ ішіне Еуропа ғылым өнері таралсын деп түндігін батыстан аштық. Есік тұсында газетаның атауы. Қазақ газеті қазақ жұртына әрі мәдениет есігі, әрі сырт жұрт жағынан күзетшісі болсын деген ниет. Аталы жұртымыздың, ауданды ұлтымыздың өз аты аталсын деп газетіміздің есімін қазақ қойдық. Дұрыс екен. Әйтпесе киргиз, киргиз деп бұрнағыда задан өліп қала жаздаушы ек. Осы күні сыртымыздан біреу, ей киргиз десе, ешбір ренішсіз әу дейтін болдық. Бізде ойбай петиция жаздық. Ойбай дума құрылды. Енді өкімет айылын жияды деп жүргенде, бұлар үзілмек түгілі атымыздан, затымыздан айырып, енді шоқын шығылып, тамырымыздан жылатын түрі бар. Иә. Айдауда жүріп те алаш жұртына осылай қызмет істеуге болады екен. Сол үшін алғыстың көбі ахаңа. Жоқ, қателесесің жақындай. Алғысты мені Орынборға айдаған Тройницкийге айту керек. Газет Орынбордағы Каримов Хусайновтар серіктестігінің баспаханасында басылып шыққан. Басылымның жазылу бағасы былайша бекітілді. Бір жылға 3 сом, жарты жылға 1 сом 75 тиын, 3 айға 1 сом. Жекелеген нөмірдің сатылу бағасы 5 тиын. Алаштаушы ғалым Ұшқын Сайдырахман Қазақ газеті алғаш жарық көрген кезде редакцияның 750 сом ғана қаржысы болғанын айтады. Біз бұны қайдан білеміз? Мұны Ахмет Байтұрсынұлы өзінің жазбасында айтады. Газетті әдеп бастап шығарғанда қолымыздағы қаржы мардымсыз еді. Тек бірнеше сандарын шығаруға жеткілікті болатын. 750 сом қаржы бар еді деп айтады. Орынбор губернаторы Ресей ішкі істер министрінің руханият департаментінің вице директорына жазған құпия хатында да айтады. Онда Қазақ газеті дейтін Орынборда газет шықты, бірақ газеттің қолында бар жоқ қаржысы 750 сом. Көпке бармай жабылады деген құпия хат жазады деген пікір айтады Шұқын Сайдырахман. Алайда патша жандармедиясы газет басшылығының біліктілігін дәл бағандай білмеген болатын. Орынбордан қазақша газет шықты деген сүйінші хабар тұтас қазақ таласына тарап, елшіндегі беделді адамдардың бас болуымен қаражат та құйыла бастайды. Оған бір мысал 1913 жылы 9 наурыз күні шыққан нөмір 5 санында Шәкерім Құдайбердінің әйгілі «Қазақ құтты болсын» атты өлеңі. Онда ақын бір тамшы қарлығаштың суындай ғып алуға жылдық қазақ ақша салдым деп жазады. Қазақ газеті алғашқы нөмірі шыққаннан ақ патша әкімшілігінің қатаң бақылауында болды. Жандармедияның жалаңдаған жандайшаптары әр мақалада жазылған сөз айтылған ойды қалт жібермей тексеріп екшеп отырды. Одан бөлек газетті ұстап тұрар қаражат көлемі де назардан бір сәт түскен емес. Зерттеушілердің дерегенше 1913 жылы Қазақ газетінің 44 саны шығып, жылды 3000 таралыммен аяқтайды. Бұл көрсеткіш бұған дейін қазақ тілінде шыққан басылымдардан едәуір жоғары болатын. Газет осы қарқынмен тұтас қазақ даласына тарап жалпы ұлттық басылымға айналды. Оның бетінде жарияланған мақалалар сол кезеңдегі қоғамның дертін тамшыдай тап басып тура көрсетіп, одан шығар жолды да нұсқап отырды. Қазақ газеті бұл ауыл шаруашылығын, өнеркәсіп саласын, медицина саласын, оқу ағарту саласын, тіпті заң саласында да көп материалдар жариялады. Ахмет Байтұрсынның өзінен бастап, Әлихан Бөкейханұлы, заңгер Жақып Ақбаев, Райымжан Мәрсеков, Мұхамеджан Тынышбаев секілді тұлғалар бұл басылымда көп материалдар жариялаған. Осылардың бәрі қазақ халқының ғана емес, қазақ газетінің де тікелей рухани өсуіне бір себеп болды деп айта аламыз. Алаштанушы тарих ғылымдарының докторы Светлана Смағұлова.
1914 жылы 11 қазанда Орынбор генерал губернатор Николай Сухамлиновтың Қазақ газетінің нөмірі 80 санында басылған мақала үшін айыппұл салу немесе бас редактор Ахмет Байтұрсыновты 3 айға абақтыға жабу туралы бұйрығы шығады. Тағылған айыпта газет Қазақ халқын үкіметке қарсы үндеп отыр деп көрсетілген. Айыппұл төлемес үшін Ахмет Байтұрсынұлы абақтыға отыруға келісім береді. Алайда абақтыға ұзақ отыруға ахаңның денсаулығы шыдас бермегендіктен Әлихан Бөкейхан, Міржақып Дулатұлы бастаған оқығандар кесілген айыппұлды тауып беріп жазадан босатып алады. Былтырдан бері денсаулығы нашар болғандықтан абақтының ауасына 3 ай отыруға шыдамайтындығы білініп, 22 октябрьде 1,5 сомды төлеп абақтыдан шықты. Газетімізге штраф Қазақ газеті 1914 жылы. 1917 жылдың басында газетті шығарушылар Қазаққа жеке баспахана сатып алу мәселесін көтерді. Ол үшін азамат серіктестігі арқылы ел ішінен ауқатты азаматтардан қаражат жинауға ұсыныс қылады. Бұл кезде Қазақ газеті 4-ші жыл қатарынан шығып ұлттық төл басылымға айналып үлгерген болатын. Көп ұзамай Міржақып Дулатұлының баспахана сатып алғаны туралы сүйінші мақаласы жарық көреді. Қазақ газет үшін 30 000 сомға баспахана алдық. Баспахананың 2 машинасы бар, орысша харптері мол, саймандары түгел. Мадияр. Қазақ газеті 1917 жылы 11 тамыз. Қазақ газеті 1917 жылы Орынборда ұйымдастырылған бірінші және екінші жалпы қазақ съездер туралы жан-жақты мәліметтер жариялап, жалпы жұртты құлағдар етті. Қазақ бетінде қазақ құрылтайын өткізуге дайындық. Ісінен бастап онда қабылданған шешімдердің мән маңызы түгел түсіндірілді. Қазақ халқы Алаш партиясының құрылғанын, ел ішінде және бүкіл Ресейде қандай саяси оқиғалар болып жатқанын Қазақ газеті арқылы оқып біліп отырды. 1918 жылы тұтас Ресейді қамтыған саяси күштердің қақтығысы Қазақ газетіне де зардабын тигізді. Орынбор қаласын біресе ақ гвардияшылар иеленсе, біресе қызылдардың қолына өткен аласапыран шақта басылым жұмысына үлкен кедергі тосқауыл қойылады. Қазақ газеті ұлт баспасөзінің дамуына үлкен серпін берді. Қазақтан кейін еліміздің әр өңірінде бірнеше басылым жарық көрді. Олардың барлығы ұлттық ағартушылық бағытты ұстанды. 1917 жылы Семейде Сарыарқа газеті басылды. Семейдегі Алаш баспаханасында басылған газеттің алғашқы сандарын Раймжан Мәрсеков, кейінгілерін Халел Ғаббасов пен Имам Әлімбеков кезектесіп шығарды. Ол 1917 жылы Ташкентте Бірлік туы газеті шықты. Басылымның алғашқы редакторы Мұстафа Шоқай болды. Кейінгі сандарын Хайриддин Болғанбаев пен Сұлтанбек Қожанов шығарды. Бұлардан бөлек Бостандық туы, Қазақ тілі, Жас азамат, Ақ жол, Абай және басқа да бірқатар газет кезегімен жарық көріп ұзамай жабылып қалып жатты. 20-шы ғасырдың басында шыққан қазақ басылымдарында ер азаматтармен қатар қазақтың қыз келіншектері де еңбек етті. Қазақ журналистикасындағы әйелдер көшін Назипа Құлжанова, Сара Ес қызы мен Нағима Арықова бастады. Мәселен, Қазақ газетіне Ғайни Жамал Дулатова, Күләйім Байгурина, Аққағаз Досжанова, Сара Ес қызы Назипа Құлжановалар жазған. Ол кісілер әдебиет, мәдениет, медицина, оқу, ағарту мәселелерін көтеріпті. Ал Айқап журналында Күләйім Өтеген қызы, Сақып Жамал Тілеубай қызы, Мәриям Сейдалы қызының өлеңдері жарияланды. 1922 жылдан бастап шыққан Шолпан журналында әсіресе әйелдердің күтімі, бала күтімі, жүктілік кезіндегі өзгерістер туралы көптеген танымдық мақалалар басылған. Әйел авторлар ең көп кездесетін басылым Ақ жол газеті. Онда Сара Ес қызы Назипа Құлжанова, Алма Оразбаевалармен қатар аттары бізге беймәлім авторларды да байқауға болады. Кейіннен Еңбекшіл Қазақ газеті мен Қызыл Қазақстан журналында әйелдер бөлімі жүргізілді.
Қазір қоғамда газет оқылмайды деген пікір бар. Біздіңше бұл бір жақты берілген жансақ пікір. Газет оқылған, оқып жатыр, оқыла береді де. Себебі қазір қоғам сұранысын, оқырман қалауын дөп басатын тұшымды материалдарды негізінен басылым беттерінен табасыз. Әрине, әлеуметтік желі, сайттар арқылы да ақпаратты қоғамдағы өзгерістерді біле аласыз. Дегенмен газет, журналды қолыңызға ұстап отырып, оңашалана оқығанға не жетсін. Әлем жұртшылығы әлі де газет оқу әдетінен жаңылған жоқ. Үйінде оқыған бір бөлек, метрода, қоғамдық көлікте кетіп бара жатып, кітапханаға арнайы барып, оқитын оқырманы көп. Мемлекеттер жеткілікті. Уақыт ілгерілеген сайын ақпарат құралдары сала-салаға бөлініп, жаңа кеңістіктерге аяқ басуда. Соның ішінде сан ғасырлық тарихы бар баспасөз саласының орны ерекше. Қазақстан Республикасының мәдениет және ақпарат министрлігінің дерегіне сәйкес, бұқаралық ақпарат құралдарының саны жыл сайын артып келеді. 1991 жылмен салыстырғанда бақ саны 350 есеге өсті. Осыдан 33 жыл бұрын Қазақстанда тек 10 республикалық мемлекеттік газет пен журналы шығарылса, қазір олардың саны 3985-ке жетті. Басылымдардың әрқайсының қағаз ғана емес, сандық нұсқасы да бар. 2023 жылдың мамыр айынан бастап Post.kz мобильді қосымшасы іске қосылды. Онда қазақстандықтар отандық және шетелдік басылымдарға жазылуды рәсімдей алады. Сонымен қатар министрлік Каспи банкпен бірлесіп қосымша арқылы газет бойынша жұмыс ұйымдастырды. 2024 жылдың басында газетке 360612 жеке тұлға және 7687 заңды тұлға жазылған. Қазақстандағы қоғамдық даму институтының базасында салалық журналистика және жалпы журналистердің біліктілігін арттыру бойынша оқыту шеберлік сабақтары өткізіліп тұрады. 2017 жылдан бері елімізде үркер ұлттық сыйлығы беріліп келеді. Дәстүрлі сыйлық баспа, радио, интернет журналистика саласындағы жетістіктер үшін беріледі. Үздік өңірлік бақ. Өңірлік бақты жариялаймын. Наш Костанай газеті. Үздік өңірлік бақ. Наш Костанай. Қошеметтеріңіз. Құтты болсын. Өкілдері болса, келіңіздер ортаға. Міне, қуана-қуана жадырап келе жатқан өкілдерімді көріп тұрмыз. Наш Костанай биылғы жылдың ең үздік өңірлік бақ номинациясының жеңімпазы. Шын жүректен құттықтаймыз әртістерімізді. Үздік өңірлік бақ. Құтты болсын. Я, бұқаралық ақпарат құралдары билік пен бұқара арасындағы алтын көпір болса, сол салада тер төгіп еліміздің толағай табыстары мен жетістіктерінің жаршысы болып жүрген журналистер нағыз еңбек адамы. Үркер марапаты өңірлердегі мультимедиалық журналистиканың дамуына ықпал етуде. Журналистика мәртебесін арттыруға, медиадағы кәсіби стандарттар мен критерийлерді бекітуге бағытталған. Мінекей достар, біздің шағын шолуымыз соңына таяп қалды. Ғалымдары газет пен кітаптан қарағанда компьютермен ұялы телефоннан оқыған ақпаратты мидың 25% ғана кем қабылдайтынын айтады. Екіншіден, кітап пен газет оқыған адамның интеллектісі оқымағаннан едәуір артық болатынын да ескертеді. Сондықтан баспасөзді оқу әдетінен ажырап қалмайық. Бүгін өздеріңізбен ғасырдан аса тарихы бар қазақ баспасөзінің өткеніне шолу жасадық. Алғашқы газет шығарушылар мен редакторлар туралы білдік. Қазақстан қоғамын өзгерткен жаңалықтарды еске түсірдік. Қазақстан тарихы порталының таңдаулы тарих жобасының алдағы шығарылымында да айтарымыз көп, қызықты әрі мазмұнды мәліметтерді қарай жүріңіздер. Себебі өткенді білмей болашақты бағамдау да оңайға түспесі белгілі. Арнамызға жазылып, төмендегі қоңырауды басып қойыңыз. Келесі шығарылымда кездескенше.